Сіздердің назарларыңызға 2020-2025 жылдарға арналған индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының тұжырымдамасы ұсынылып отыр. Тұжырымдаманың негізгі тәсілдері мемлекет басшысының қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты Қазақстан халқына жолдауында белгіленген тапсырмаларына сәйкес әзірленді және келесі бағыттарды көздейді. Біріншісі қарапайым заттар экономикасын дамыту, екіншісі ішкі нарықты отандық товарлармен толықтыру, келесісі өңдеу өнеркәсіптегі экспорттаушыларды қолдау және төртіншісі шетелдік инвестициялар қоса алғанда жеке инвестицияларды тарту арқылы ірі үздік жобаларды іске асыру. Мұнда 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспарымен сабақтастық қамтамасыз етіліп, негізгі бастамалар мен қағидалар ескерілген. Тұжырымдаманың негізгі ережелері мен тәсілдері Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының және салалық қауымдастықтардың қатысуымен әзірленді. Қазан айында экономика жөніндегі сараптамалық кеңестің отырысында тұжырымдаманың жобасы қаралып, толық мақұлданды. Оған қоса тұжырымдама бойынша негізгі тәсілдер Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттарына таныстырылды. Жалпы индустриялық саясат сабақтастықты қамтамасыз етеді және өңдеу өнеркәсібін дамытуға бағытталды. Бұл қолданыстағы инфрақұрылымдық және институционалдық базаны барынша пайдаланамыз. Белсенді индустриялық саясат жүргізіле бастағанда өңдеу өнеркәсібін дамыту үшін базалық жағдайлар жасалды. Біріншіден индустриалдық негізі қалыптасты, кәсіпкерлік кодекс қабылданды. Ол кәсіпкерлерді қолдау құралдарының барлығын біріктірді және даму институттардың қызметін айқындады. Бәйтерек холдингдің құрылуы және мамандырылған қолдау институттардың даму өңдеу өнеркәсібінің барлық аспектілерін қамтуға мүмкіндік берді. Екіншіден, қажетті өнеркәсіптік инфрақұрылымды дамыту арқылы өңдеу өнеркәсіптің жүйелі қолдау жалғасын тапты. 12 арна экономикалық аймақ құрылды, олардың үшеуінде толық инфрақұрылымдық дайындық бар. Толық немесе ішінара аяқталған инфрақұрылымы бар 22 индустриалдық аймақ жұмыс істейді, тағы 7 индустриалдық аймақтың құрылысы жүріп жатыр. Адами капиталды дамыту жұмыстары да жалғасуда. Екінші 5 жылдық аясында кадрларды даярлауға мамандырылған 11 жоғары оқу орны анықталды. Үшіншіден, жұмыс істеп жатқан кәсіпорындарды жаңғырту және базалық секторларда металлургия мен мұнай өңдеу және химия өнеркәсібінде жаңа инвестициялық жобаларды іске асыру жалғасын тапты. Төртіншіден, металлургияда, машина жасауда, химия, фармацевтикада, құрылыс индустрияда шығарылатын өнім номенклатурасы кеңейтілді. Сонымен қатар өңдеу өнеркәсібінің өсімі мен бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін үш негізгі мәселе анықталды. Біріншісі, өңдеу өнеркәсібінің негізгі капиталына салынатын инвестиция ағынының жетіспеуі. 2013-2017 жылдар аралығында негізгі капиталға салынған инвестициялар 2,3 есе өсті. Алайда бұл өсім қарқыны саланың жалпы қосылған құнымен салыстырғанда негізгі сауда серіктестерінен артта қалып отыр. Мысалы, Қазақстанда 17% болса, Ресейде 20% және экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының елдері бойынша 26% болды. Екіншіден, кәсіпорындардың сыни массасы құрылмаған. Өңдеу өнеркәсібінде жұмыс істейтін кәсіпорын саны 1,3 есе өсті. Бірақ бұл көрсеткішке экономикалық тұрғыдан белсенді халыққа қатысты Қазақстан Ресейден 2,2 есе және экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы елдерінен шамамен 6 есе артта қалып отыр. Үшінші, шығарылатын өнімнің күрделілігі төмен. Гарвард университетінің экономикалық күрделілік көрсеткіші бойынша Қазақстан бүгінгі күні 84-ші орны иеленіп отыр, Ресей 48-ші орында. Көрсетілген мәселелердің шешімі үшінші индустрияландыру бағдарламасының тұжырымдамасындағы тәсілдердің негізінде алынған.
Индустриялық инновациялық саясаттың мақсаты бұл ішкі және сыртқы нарықта өңдеу өнеркәсібінің бәсекеге қабілеттілігін ынталандыру. Осы мақсатқа жету үшін үш міндетті шешу керек. Біріншісі, индустрияландыруды тереңдету. Міндет кәсіпорындардың сыни жиынтығын қалыптастыруға, ішкі нарықты отандық тауарлармен қамтамасыз етуге, кәсіпорындардың өсу нүктелеріне ұтымды орналастыруға және өңдеуші кәсіпорындардың бәсекеге қабілетті пулын құруға бағытталған. Екіншісі, сыртқы нарықтағы сұранысқа ие болатын өңделетін тауарлардың өндірісін көлемін, номенклатурасын және күрделілігін арттыру. Келесі, өнеркәсіптік қуаттарды ұлғайту. Бұл міндет жаңа өндірісті игеруді ынталандыруды, трансұлттық компаниялардың және шетелдік инвесторлардың қатысуымен капитал сыйымдылығы жоғары өндірістерді ашу және өңдеу өнеркәсіп орындарында қажетті шикізат беру арқылы шешілетін болады. Келесі слайд. Қойылған мақсаттар мен міндеттерге қол жеткізу үшін біз индустриалды инновациялық дамудың 5 бағытын ұсынып отырмыз. Ол слайдта көрсетілген. Біріншісі, ол проактивті сауда саясатын жүргізу. Евразиялық экономикалық одақ аясында сыртқы саудадағы кедергілерді жоюға, Қытай, орталық және Оңтүстік Азия нарығына шығу, сондай-ақ ішкі нарықтың ұтымды қорғаулың қамтамасыз етуге бағытталған. Келесі, ол өсу орындарына өндірісті мамандырылған факторларын болжау, жоғары сапалы өндірістік және цифрлы инфрақұрылымды, адам капиталын, құзыреттілік орталықтардың сынау және сертификаттау инфрақұрылымын дамытуға күш салынады. Келесі, капиталды және ғылымды қажет ететін жаңа өндірістерді ашу, мемлекеттік шикізатты бөлу мен инвесторлар үшін тартымды жағдай жасау мүмкіндік қамтамасыз ету қажет. Және ішкі және сыртқы нарықтарда тиімді кәсіпорындарды тікелей қолдау, тиімділік ішкі және сыртқы нарықтарда тұрақты бәсекеге қабілеттілігімен өлшенетін болады. Бесіншісі, индустриалды саясатын үйлестіру, қаржыландыру және индустриялық инновациялық реттеу мен қолдануды тиімділігін арттыру. Үшінші, индустриаландыру бағдарламасын алдыңғы 2-5 жылдықтан ерекшеленетін болады. Біріншіден, өңдеу өнеркәсібінің барлық салаларында тиімді өңдеушілерді қолдау үшін салалық басымдықтардан ауысу жүзеге асырылады. Екіншіден, өндірілетін өнімнің, оның ішінде халық тұтынатын тауарлардың жаңа номенклатурасына игеруге, қолданыстағы номенклатураны кеңейтуге және күрделендіруге күш салынады. Үшіншіден, бизнестің нақты көрсеткіштерге қол жеткізу үшін тікелей қолдау көрсетілетін болады. Және өнеркәсіптің цифрлық дәуірге дайындығы аясында қажетті инфрақұрылым мен стандарттар жасалады. Біз теңгерімді даму моделіне негізделген кәсіпорындарға қолдау көрсету жалғастырамыз. Жаңа кәсіпорындардан бастап табысты кәсіпорындарға дейін дамуды барлық кезеңдерде кешенде қолдауға ие болады. Болашақта кәсіпорындардың 3 тобына назар аударылады. Бірінші топ, ол мықты тыл. Бұл өңдеу өнеркәсіп кәсіпорындары, олардың есебінен халық тұтынатын тауарлар қоса алғанда отандық өнімнің көлемі мен ассортименті кеңейтілетін болады. Сондай-ақ болашақ экспорттаушылардың пулы құрылады. Екінші топ, ол бәсекеге қабілетті өндірушілер. Бұл жұмыс істейтін экспорттаушылар, олардың міндеті экспорттың тауарлар номенклатурасын кеңейту және күрделілігін арттыру. Үшінші топ, ол салмақты орталықтар. Оның ішінде базалық салалардағы, сондай-ақ трансұлттық компаниялар мен шетелдік инвесторлар қатысатын ірі капиталды қажет ететін жобалар. Үшінші, индустрияландыру бағдарламасының қорытындылары бойынша 2016 жылға қарай өңдеу өнеркәсібінде келесі негізгі көрсеткіштерге қол жеткізу болжанып отыр. Негізгі капиталға салынатын инвестицияның 2 есеге өсуі, еңбек өнімділігі 1,7 есеге өсуі,
Өңделген тауарлар экспортының 2,3 есеге өсуі, экономикалық күрделілік индексін 55-ші орынға дейін көтеру және экономикалық белсенді халықтың 1000 адамға шаққанда жұмыс істеп тұрған кәсіп орындардың санын 2,3 есеге ұлғайту. Үшінші, индустрияландыру бағдарламасының тұжырымдамасына қатысты айтылған тәсілдер экономикаға қосылған құнды одан әрі ұлғайтуға бағытталған жұмысты күшейтуге, өндірілген тауар қоржынын күрделендіруіне және сыртқы нарықтарға қатысуды кеңейтуге мүмкіндік береді деп санаймыз.